Италияда тұруды армандап жүрсіз бе? Ендеше Италиядағы Канделла қаласы сіздің арманыңызды орындауға дайын. Сіз бұл қалаға көшіп келгеніңіз үшін 2000 евроға дейін ақша аласыз. Канделла Италияның оңтүстігінде орналасқан керемет әдемі шағын қала. Мұнда жайлы климат, әдемі табиғат, таза ауа және теңізге жақын орналасқан әсем жерлер бар. Бұл жерде сіз таза ауамен тыныстап, Италияның әйгілі тағамдарын дәмін татып, тарихи ғимараттар арасында серуендей аласыз. Көшіп келу үшін жалғыз шарты сіздің тұрақты табысыңыз болуы керек және осы қалада үй жалдап немесе сатып алуыңыз қажет. Канделладағы тұрғын үй бағасы да өте қолжетімді. Көз алдыңызға елестетіңізші. Таңертең терезеден Италияның керемет табиғатына қарап, жаңа өміріңізден ләззат аласыз. Өміріңізді өзгертуге дайын болсаңыз, бұл мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Сіз бұл елге көшіп барғыңыз келеді ме? Пікір қалдырыңыз. Лүпіл басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыз.